көзіңа бірді Болшалың боп күйіп тұр Мені жаным аңсадың Мұнға бөлеп жүзіңді Жанарынан домалап Бір тамшы жас үзілді Асыл сезім тереңнен Болар менді қайдадан Жігерсіз деп өзіңді Енді қалай айтылам Шыртап жүрсің тағы да Ердіңде езілді Мен өзіңе табынап Көш ағынын сезіндім Мен өзіңе табынап Көш ағынын сезіндім Мені жаным аңсадың Мұнға бөліп жүзіңді Жанарыңнан домалап Бір тамшы жас үзілді Асан сезім тереңнен Болар метау қайтадан Жігерсіз деп өзіңді Енді қалай айтылам Мені жаным аңсадым Мұнға бөліп жүзіңді Жанарыңнан домалап Бір тамшы жас үзілді Асан сезім тереңнен Болар медау қайтадан Жігерсіз деп өзіңді Енді қалай айтылам Ассалаумағалейкум Арма қымбатты көрермен эфирде әдеттегдей 1001 түн біз тікелей эфирдеміз. Осы тәуліктегі өзекті ақпараттарды студияда талқылап, қызықты сұхбат ұсынамыз әдеттегдей. Біз мүлгімейміз. Шынымен де соңғы ақпараттардың барлығы біздің ұжым дайындап сіздерге қымбатты көрермен ұсынамыз. Алдағы бір сағатты бізге арнаңыздар. Сіздер үшін қызмет ететін мен Айгерім Мусабекова, әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Және Бәвірлі Бәв! Жылдамдық 80-нен асса 138.000 теңге айыппұл. Әділет министрлігі жүргізушілерге жаңа айыппұлдар жобасын әзірлет. Жылдамдықты арттыру, қауіпсіздік белдігін тақпау, көлік терезесінен дененің бір бөлігін шығару, алдыңыздағы көлікті басып озу, бәрі қып-қызыл ақша. Қызу талқыға түскен қатаң заң жобасы. Неге осынша қатал қадамға барғалы отыр? Бүгін Шымкентте қарулы адамды ұстаған полицей марапатталды. Қолайлы сәтті пайдаланып, қылмыскердің қаруын қағып түсірген жігіт. Бүгін 1001 түнде. Енді менің ойымша көлік жүргізушілер үшін өте өзекті тақырыптан бастап. Құлақтар елеңдеп отырған шығар. Айтпақшы Айгерім, сіз көлік жүргізесіз бе? Жүргіземін. Тек қысты күні және көк тайғақта жолдасым жауын-шашында рұқсат бермейді. Көлік тізгіндеуге. Айыппұл жиі төлейсіз бе әлде? Мүлдем төлеп көрген жоқ. Тамаша, тамаша. Анау өте сыпайы, ешкіммен ұрыспайтын, жолға таласпайтын. Бұлай жүретін ба, тыныш қана. Тамаша. Енді бұл тақырыпты жайдан-жай қозғап отырған жоқпын. Жаңа аңдатпада да айтып өттік. Әділет министрлігі әкімшілік кодекске жаңа өзгерістер ұсынып, көлік жүргізушілеріне салынатын айыппұлдың құнын өсірмекші. Енді қазір талқылау болып жатыр. Мысалы, енді 60 шақырыммен жүретін жерде 80-ге дейін асырсаңыз, 80-нен асырып кетсеңіз, заң бұзсаңыз, қазіргі таңда мысалы 69.000 теңге айыппұлдың орнына 138.000 теңге төлейсіз. Екі есе төленеді. Енді және осы әкімшілік кодексте тағы бір жаңашылдық болады. Ол мынау тұрмыстық зорлық, зомбылық көрсететін, яғни әйелін ұрып соғатын, я болмаса керісінше әйелі еріне бір күш көрсетіп жатса, я болмаса бұзақылық жасап жатса, олар енді қоғамдық жұмысқа тартылатын болады. Әкімшілік құқық бұзу яғни. Қоғамдық жұмысқа тартылатын болады. Бұрын ондай болған жоқтан, ол қылмыстық кодекс болады. Енді мен ойымша біздің көрермендерде сұрақ көп. Неліктен осы әкімшілік құқық бұзушылықта нақты бұл жаңашылдық енгізіліп жатыр. Бәлкім қылмыстық кодекстегі дәл осы қоғамдық жұмыстар сәтті болған шығар, сондықтан енгізіп жатқан шығар. Бұл туралы алғашқы спикерімізден, алғашқы қонағымыздан сұрап білейік. Қазақстан Республикасы Әділет Министрлігі құқықтық саясат департаментінің сарапшысы Айгерім Мусабекова бүгін біздің студиямызда. Қарсы алайық ендеше. Келіңіз. Аркеған, қош келдіңіз. Уақыт бөліп келгенізге алғыс білдіреміз. Енді мен ойымша біздің көрермендерді қызықтыратын үлкен бір мәселені, өзекті тақырыпты қозғайын деп отырмыз. Дәл қазір әкімшілік құқық бұзушылыққа, дәл осындай қоғамдық жұмысқа тарту енгізіліп отыр. Алғаш рет енгізілейін деп отыр. Қазір талқылау жұмыстары жүріп жатыр. Бұған дейін қылмыстық кодексте болды. Неліктен бұл өзгерістерге барайын деп жатсыздар? Қазіргі таңда Әділет министрлігі әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске өзгерістер енгізу туралы заң жобасын әзірлеп жатыр. Бұл жерде біз заң жобасында қоғамдық жұмыстар деген жаңа әкімшілік жаза көзделген. Бұл әкімшілік жаза қайдан шықты деген сұрақтар көп туындап жатыр. Бұл Конституцияның 24-ші бабына сәйкес әкімшілік және қылмыстық құқық бұзушылықтар жасаған кезде еріксіз еңбекке тарту көзделген. Яғни бұл қоғамдық жұмыстар деген мағынада. Сондықтан да бұл халыққа түсінікті болу үшін осыны айтып отырмыз. Бұл бір қазіргі кезде жаңашылдық болып табылады әкімшілік. Мен атап өттім ғой, тұрмыстық зорлық-зомбылық көрсеткендер, бұзақылық жасағандар, ұрып соғу, сосын қоғамдық орындарда тиісу, және тағы басқа бірқатар әкімшілік құқық бұзушылық құрамдары бар. Соған біз қоғамдық жұмыстарды тартамыз. Ал қанша сағат, оның көлемі қандай болады? Қоғамдық жұмыстар сағатпен есептелетін болады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес, міне қазір енгізіліп жатыр ғой, 10 сағаттан 150 сағатқа дейін созылады. 10 сағаттан 150 сағатқа дейін созылады. Мысалы, әйелін ұрған азамат неше сағат тегін түрде қоғамдық жұмысқа тартылады? Ол қоғамдық жұмыс дегеніміз көше сыпыру, абаттандыру, сонымен қатар жиектерді, немесе ағаштарды әктеу, сол сияқты ұсақ жұмыстарды, яғни біліктілікті қажет етпейтін жұмыстар. Қара жұмыстары. Күш жұмсайтын. Ақерке хан, менің ойымша алдымен алгоритм туралы айтып беру керек. Мысалы, алгоритм қалай болмақ? Заң бұзды. Заң бұзды. Одан кейін қалай болады? Заң бұзды. Одан кейін сәйкесінше хаттама толтырылады. Одан кейін сотқа жүгінеді. Сот өзі шешеді. Жаңағы құқық бұзушыдан сұрайды, сіздің ақша төлеуге мүмкіншілігіңіз бар ма, жоқ па, соның бәрін зерделей келе таңдау береді. Егер сіз төлей алсаңыз, онда төлейсіз. А егер де сіз төлей алмайтын жағдай болса, немесе сіз жалтарсаңыз, онда сізді қоғамдық жұмысқа тәрбиелеу мақсатында тартатын болады. Ал егер қайталап жатса, мысалы көбі қалай бізде жылдамдықты да асырады, я болмаса құқық бұзады, тәртіп бұзады, бірақ айыппұлмен құтылып жатады. Егер ол қайталана берсе, тағы да айыппұл төлеп құтылама, әлде ол сәтте бұлтару деген болмайды, қоғамдық жұмыстар. Егер жалтарып жатса, төлемей жатса, қоғамдық жұмыстардан қашып жатса, әрине оны қамаққа алуға мүмкіншілік туындайды. Ал қоғамдық жұмысқа тартылмайтын адамдардың санаты бар, е? Бар, санаты бар. Бізде летте көрсетілу керек еді? Қоғамдық жұмысқа тартылмайтын тұлғалар бұл жүкті әйелдер, бірінші және екінші топтағы мүгедектер, үшіншіден бұл әскери қызметшілер, сонымен қатар 18 жасқа толмаған тұлғалар, 63 және 58 жасқа толмаған әйел мен еркектер шетел азаматтары қоғамдық жұмыстарға тартылмайды. Енді қараңызшы, бұл санаттағы адамдар, азаматтар құқық бұзушылық жасады, бірақ оларды қоғамдық жұмысқа тартуға болмайды. Яғни олар айыппұл төлейді. Айыппұл төлей алмаса қамаққа алына ма? Жоқ, қамаққа алынбайды. Не болады онда? Бұл осы санаттағылар, иә. Егер мүлдем айыппұл төлейтіндей жағдай болмаса, ондай жағдай болуы мүмкін ғой? Жағдай болуы мүмкін, бірақ та біз тізімді белгіледік қой, қоғамдық жұмысқа тартылмайды деп. Яғни айыппұлға айыппұл салынады. Демек, бұл кісілер айыппұл да төлемейді, иә? Бірақ келесі жолы байқап жүректесіз ғой. Иә, айыппұл төлейді. Төлей алмаса деп отырмыз. Енді қазір заңнама халыққа қалайтсақ болды, талқылауға, халықпен ақылдасу, кеңесу үшін қай жерде жүктелген? Қазір біз бұл заңнаманы өте масштабты түрде қарап жатырмыз, себебі бұл үлкен заңнама. Сондықтан да бізде ашық нормативті құқықтық актілер деген портал бар. Сол порталда біз бұны жүктедік, бір апта болды. Қазіргі таңда біздің халық өте белсенді, өздерінің ұсыныстарын, ескертулерін жіберіп жатыр, біз оларға жауап беріп жатырмыз. Сонымен қатар қоғамдық жұмыстар туралы мәселе бұл тек қана бір Әділет министрлігінің маңайында ғана болған жоқ. Бұл бүкіл мемлекеттік органдармен, жергілікті атқарушы органдармен күнделікті жүргізіп жатқан жұмыстар Zoom арқылы болсын, телефон арқылы болсын, барлығын түсіндіріп айтып жатырмыз қоғамдық жұмыстардың не екенін. Енді осы ретте бізге хабарласқан көрермен бар, бәлкім пікірін білдіреді осы заң турасында. Қайырлы түн, желдесіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз. Уалейкумассалам, тыңдап отырмыз. Сізді сұрайды мына жолда мысаға көп адамдар шығаттан өтпейді мысалға да неправильно жүреді жолда. Соларға қандай не болады заң бойынша мысалға адам водитель кінәлі болып қалады. Вадим Игнайлов бастамыз, пешеходтан өтпейді, өзі неправ өтеді дегендей. Өтпейтін жерден өтеді дейсіз ғой. Ағып кеткен жағдайда дейсіз ғой. Түсінікті, рахмет. Жүргізуші кінәлі болады дейді. Бұл жерде мысалы... Бұл мәселе, бұл біздің заң жобасына қарастырылмаған, бұндай пешеходтан өту туралы. Сондықтан да бұны ішкі істер органдарынан сұрау керек деп ойлаймын. Түсінікті, енді Ақерке ханым қазір талқылау жүріп жатыр. Жергілікті басқару органдары, әкімшіліктер негізі солар бақылайды. Бақыламайды, олар ұйымдастырады. Олар ұйымдастырады. Мысалы, сот бір құқық бұзушыға айтты. Мысалы, сіз айыппұл төлемейсіз, пәленше, мысалы, 120 сағатқа қоғамдық жұмысқа тартыласыз деді. Одан кейін әкімшілікке жіберіледі. Соттың шешімі шығады. Соттың шешімі шығады, ол шешім жергілікті атқарушы органына түседі. Ол 10 күннің ішінде жаңа құқық бұзған тұлғаны жұмысқа тарту бойынша әрекеттер жасайды. Қай жерге жіберетінін анықтайды. Енді бұл жерде қай жерге жіберу мүмкін? Алдын ала бір әкімшілікпен өзара келісімшарт жүргізіле ме? Мысалы, мемлекеттік емес ұйымдардың. Иә, әрине, коммерциялық емес ұйымдармен болсын, басқа да ұйымдармен болсын, олар меморандумға келеді. Мысалы, бізде осындай да құқық бұзушы тұлғалар бар, біз оларды жұмысқа тартуымыз керек, қоғамды жұмысқа тартуымыз керек деп. Соған сәйкес жұмысқа тартылады. Мысалы, жаңағы қоғамдық жұмысқа тартылған азамат, ол жұмыс істейтін болса, я болмаса, мүмкін бір жерде оқитын шығар. Оның жаңа графика қалай? Мысалы, жұмыс істейтін тұлғамен оқитын студенттер болса, олар күніне 4 сағаттан кем емес жұмыс істейді. Күніне 4 сағаттан кем емес. Егер ол 7-8-де босап жатса, жұмысынан тыс уақытта еңбектен босанып, сол кезде жұмыс істейді. Ал егер жұмыс істемейтін болса, не оқымайтын болса, онда күніне 8 сағат, бірақ аптасына 40 сағаттан аспайтын қоғамдық жұмысқа тартылады. Мұның барлығын ішкі істер министрлігі реттеп береді. Бұл жерде бір нәрсені түсіну алу керек. Қазіргі кезде түсініспеушілік болып жатыр. Жергілікті атқарушы органдар қандай функция, ішкі істер органдарында қандай функция. Жергілікті атқарушы органдар олар біріншіден қоғамдық жұмысқа тартылған құқық бұзушыларын есепке алады, табелін жасайды. Сосын егерде ол жалтарып жатса, ішкі істер органдарына хабарлайды. Сондай мәселелерді қарастырады. Ал ішкі істер органдары нақты олардың жұмыстарын бақылайды. Егер ол жалтарып жатса, іздестіру жұмыстарын жүргізеді, немесе сотқа ұсыныс жібереді, мынаны қамаққа алу деген туралы. Ал осындай механизм бар, бірақ та біз қазір бұны талқылап жатырмыз ғой. Бұл әлі ешқайда барған жоқ, не парламентке, не үкімет аппаратына барған жоқ. Сондықтан да бұл механизм, бұл функция әлі пысықталуда. Жаңа парламент күшелеріне ұсынылады дейсіз ғой. Иә, қазір бізде жарнамалық үзіліс, сонан соң қымбатты көрермен сіздермен қайтадан қауышамыз. Тікелей эфирде 1001 түн, қымбатты көрермендер, бағдарламамыз жалғастырамыз. Бүгінгі талқылап отырған өзекті мәселе Әділет министрлігі әкімшілік кодекске жаңа өзгерістер енгізіп жатыр, ұсынып жатыр, қоғамдық талқылау жүріп жатыр, қоғамдық жұмыс туралы айтып жатырмыз. Енді біздің көрермендердің де сұрағы бар екен, осы ретте желіге қосайық. Кеш жарық. Алло. Тыңдап отырмыз. Теледидардың дауысын ақырындатып жіберсеңіз, кедергі келтіреді бізге. Алло? Иә, сәлеметсіз бе? Айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе, мені сөйлегенім жоқ білу туралы. Не үшін айыппұлды көптеп жатқан өйткені қарапайым халыққа ол өте үлкен салық аудар болып келді біріншіден. Екіншіден, мына біз Қарасай ауданында бізде мына Алматыға қатынау үшін Ефес деген жол бар ғой, Ефесте переезд бар. Біз телевизор өткенде таңертең бүгінгі уақытта өте қатты үлкен пробка болады. Студенттер сабақтан кешігеді, жұмысқа, садикке, мектепке, аржарға кешкенде біз жолдың шетіменен жүруге тура келеді. Сол кезекте жеке адамдар, блогерлер дейді ғой, сол кісілер суретке түсіріп, басқармаға, ДВД-ға жібереді. Сол жерден біз 100 мың, біз например өз басын 200 сұрап алып отырмыз жүрген. Бірақ біз сол кептелістің кесірінен студент сабақтан асыққандықтан ғана біз сол шеттің жерін түзеуге мәжбүрміз. Сол жолды қараса, сол штраф сала бергенше. Түсінікті, енді бұл жерде мүлдем басқа тақырыптың төңірегінде сұрақ қойдыңыз. Ал бірінші сұраққа енді сәлден соң жауап береміз. Құқық бұзушылықтың айыппұлдарға, жол көлік оқиғаларына байланысты айыппұлдарды неге өсірді, ол сұраққа жауап береміз міндетті түрде. Қазір дәл осы сұраққа келейікші, шынымен де, енді айтып жатыр ғой. Тағы бір өзгерістер, бұл жерде. Не үшін айыппұл көлемін ұлғайтып жатырсыздар деп? Бұл мәселе біздің әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің жаңа заң жобасында қарастырылған 592-ші бап туралы мәселе болып тұрды. 592-ші бап туралы ғой да? Бұл жерде біз үшінші бөлігіне кірмейміз санкциясына. Санкциясы қандай болды, сол болып қала береді. Ал үшінші бөлігі қандай? Ал үшінші бөлігінде егер сіз жылдамдықты 40-тан 80-ге дейін ұлғайтсаңыз, онда сіз 20 МРП төлейсіз. Айыппұл қанша теңгемен? Айлық есепте көрсеткіш 69 мың теңге. 69 мың теңге. Егер де ал енді жаңадан қосымша құрамдар енгізіліп жатыр 3-те 1 және 4-те 1 деген. Бұл жерде егер де сіз 80-нен 160-қа дейін өсірсеңіз, 80-нен одан жоғары өсірсеңіз, онда 138 мың теңге төлейсіз. Неліктен қазіргі кезде бізде Қазақстанда Алматы, Шымкент, Астана қаласында өте үлкен мегаполистерде үлкен әкімшілік құқық бұзушылықтар болып жатыр. Нақты осы жылдамдықты өсіру бойынша. Сондықтан да көбірек тіркеліп жатыр дейсіз ғой. Көбірек тіркеліп жатыр. Неліктен? Соған сәйкес көптеген ДТП-лар жүріп жатыр да. Жол көлік оқиғалары жүріп жатыр, болып жатыр. Енді бұл азайта ала ма? Азайтады. Айыппұлдың көлемін ұлғайту жол көлік оқиғаларын азайта ма? Азайтады. Бұл тексерілген процесс. Тексерілген процесс. Яғни алдында бір өсірген кезде азайды. Азайды. 2021-мен салыстырғанда, 20-шы жылдармен салыстырғанда ол азайды. Сонымен қатар, мысалы біз Европа елдерін қарайтын болсақ, Францияны қарайтын болсақ, Германияны қарайтын болсақ, бұндай жылдамдықтарға 1300 евро, Германияда 700 евро. Өз жақтың өмір сүру салты мүлден басқа, және адамдар мүлден басқа, бірақ та біз де соған жүріміз керек сол жаққа қарай. Түсінікті. Енді бұл жерде бізде телефон бар секілді тағы да. Желіге қосайық, содан кейін жалғастырайық тақырыпты. Қайырлы кеш, тыңдап тұрмыз. Қайырлы түн, саламатсызбы? Тыңдап тұрмыз. Айгерім ханым мағыламызда, мен Айгерімге қатысты сұрағым бар. Қазақстан Республикасында осы заң қабылдар уақытында бірінші, екінші топ мүгедектерді қосасыздар. Үшінші топ мүгедектерді өздігімен келесіздер. Мысалы, үшінші топ мүгедектердің ішінде екінші топ диагнозы, екінші топ мүгедекке келмейтін аурулар бар. Мен 59-тай жалпы жұмысқа жарамсызбын. Ертең мен құқық бұзғанда маған қалай жұмыс істеп сіздер айта аласыздар? 20 сағат, 20 сағат. Жауап беріңіздер, шетелден аласыздар, бірақ шетелде мүгедектерге қамқорлықты топқа бөліп жасамайды, барлығына бірдей жасайды. Президенттің айтқан сөзіне біз қашан келеміз, халқындай үкімет мүгедектерге жанашыр дейтін министрліктер қашан болады бізде? Осы сұраққа жауап беріңіз. Жақсы, рахмет. Енді өте түсінікті сұрақ менің ойымша. Түсінікті сұрақ. Бірінші және екінші топты неге үшінші топта мүгедектерді біз қосқан жоқпыз? Бұл жаңағы ұсынысты біз қабылдауға дайынбыз, қарастыруға болады себебі бұл талқылау. Өйткені бұл қабылданып кеткен жоқ, әлі қабылданған жоқ, бұл талқылану үстінде әрине. Бірақ та бұл үшінші топтағы мүгедектерді қоспаған себеп, оның бір нақты себептер бар. Себебі бұл квалификацияға бөлінеді ғой, денсаулықтың сатысына қарай. Сондықтан да біз бұны қарастыруға дайынбыз, көреміз, қарастырамыз. Егер де осындай жағдайлар туындап жатса, онда ұсамыз үшінші міндет. Құрметті көрермен, сіздің сұрағыңызға жауап осындай. Жалпы барша көрерменге айтқымыз келіп тұр. Қазіргі таңда бұл заң жобасы еркін ашық талқылау үстінде. Сондықтан да егер сіздердің ұсыныстарыңыз болса, бізге хабарласқан көрермен секілді еркін түрде хабарласыңыздар. Енді жаңағы екінші бөлім туралы бастадық қой, жол көлік оқиғаларына қатысты пікірлер әртүрлі. Мысалы, қарапайым азаматтардың, ел тұрғындарының пікірін білдіру үшін арнайы маманды, тәуелсіз сарапшыны шақырып отырмыз. Заңгер Алимжан Жұбатханов бүгін біздің студиямызда. Ендеше қарсы алайық. Қош келдіңіз, Алимжан Мұрза. Енді тәуелсіз сарапшы деп жатырмыз. Заңгер ретінде өзіңіздің пікіріңізді айтып өтсеңіз. Қарапайым көлік жүргізушілеріне бұл ыңғайлы ма деген сұрақ. Тиімді ме? Айыппұлды айтып отырсың. Иә. Жалпы айыппұлды әкімшілік кодексі жылдан жылға айыппұлмен көтере берудің қажеттігі жоқ. Неге десеңіздер, айлық есептік көрсеткіш онсыз да жылдан жылға көбейеді, ұлғаяды. Оның үстіне біз қазір айлық есептік көрсеткішті көтереміз деп халықты әлеуметтік жағдайын тырыққа келіп тіреміз. Өйткені біріншіден айлық есепті төлей алмайды. Оның содан кейін сот орындаушылар шоттарын бұғаттайды. Содан кейін ол не жұмыс істей алмайды, не оны төлей алмайды, не істерін білмей күйзеліске ұшырайды. Бұл орайда енді ол ақырын жүру керек, абайлап жүру керек. Ақырын жүргенде ол бұрынғы мына қазіргі әкімшілік кодекстерде оның айыппұлдардың өзі онсыз да ұлғайтылған. Онсыз да көбірек төлейді. Енді біз оны қазір екі есе көбейттік қазір. Мысалға жаңағы өздеріңіз көрсеттіңіздер ғой мына жерде 20 айлық есептік көрсеткіш мысалға 40-қа дейін 69 мың десеңіз, одан қазір енді міне 138 мың төлейді мысалға. Енді 138 мыңды қаяқтан ол төлейді? Мысалға студент 18 жаста права машина айдау құқығы бар ғой, машина айдады, жаңағы неге түсті радарға, сосын 138 мыңды міне төлеңіз дейді. Ол төлей алмайды ғой, ол студент. Сондай жағдайда біз не істеуіміз керек? Түспеу керек қой. Түспеу керек, бірақ өзінің әкімшіліктегі алдыңғы айыппұлдарының өзі жеткілікті деп жатырмын да деймін. Оны біз көбейтіп жылдан апарып миллионға апарамыз бір күні. Енгізе берсек, мысалға. Ауызды күйген үрлеп шеді ғой енді. Бірақ та мына былай қылу керек. Мына әкімшілік мына жылдамдықтарға байланысты қоғамдық жұмысқа тарту осы 592-ші бапта көзделмеген. Мысалға, мынаны оқушы студент бала айдаса, жаңағы айтып жатыр ғой, мүгедекпін үшінші топтағы деп. Осында мынаны төлей алмаймын деп жатыр, жаңа біреу айтып жатыр, естіп отырмын. Енді осыған да қосу керек қой, қоғамдық жұмысқа қаржысы жоқ деп мысалға. Жаңа оқушы студент оқудан кейін 4 сағат жұмыс істеуге құқығы бар. Егер бос уақыт болса, жұмыссыз болса, 8 сағатқа дейін, аптасына 40 сағаттан аспау керек. Яғни ұлғайтудың орнына қоғамдық жұмысты альтернативасын қарастыру керек. Өйткені бәрінің бірдей ақшасы болмайды. Жылдамдықты асырдың, осынша төле деп, ал егер ол төлей алмайды. Сосын оны сот орындаушы қысқан кезде, ол тағы да проблема ұлғаяды. Ол проблеманы кім зерттейді? Оның кім ар жағы бар ғой оның? Последствиясы, ар жағының себеп салдарын зерттеуіміз керек те, оны сол жағын терең қазып, терең зерттеу керек. Бер жағынан қара штраф салсақ, сонымен құтылдық, болды ол мәселе шешіледі емес. Айгерім ханым, осы орайда шынымен де альтернатива қарастырылған ба? Жоқ, бұл 592-ші бап бойынша, әкімшілік құқық бұзушылықтың 592-ші бабы бойынша қоғамдық жұмыстар қарастырылмаған. Бұл менің ойымша, бұл әділет министрлігінің ойынша емес, менің ойымша, егер де адам жылдамдықты ұлғайтты ма, ол өзіні тәуекелдерін есептеу керек алдын ала. Сәйкесінше, егер де ұлғайтты ма, төлесін. Енді қараңыз. Ал, айта беріңіз. Сіз айтып болыңыз. Әкімшілік кодексі, енді жаңағы шешім алған кезде қоғамдық жұмыстарға тарту қарастырылған. Үйде отбасына зорлық-зомбылық болған кезде қоғамдық жұмыстарға тарту қарастырылған. Ұрып дене жарақатын салсақ, қоғамдық жұмыс таратылғанда, мынаған келген кезде қоғамдық жұмыс жоқ. Неге қоспасыға? Бәрі әкімшілік заңбұзушылық қой, анау қылмыстық емес, я азаматтық емес. Бәрі айналып келгенде біз заң шеңберінде қарап жатырмыз. Солай ғой. Жақсы. Енді осы орайда Бізде онлайн байланысқа қосылатын тағы бір азаматымыз бар. Жарқын Дәнібергенов, автожүргізушілер одағының төрағасы. Бұл жағдайда не дейді, ол кісінің пікірі қандай, біз жарнамадан соң білеміз. Алыстамаңыздар. Тікелей эфирде 1001 түн, қымбатты көрермендер, әділет министрлігі әкімшілік кодекске өзгерістер енгізуді ұсынып жатыр. Дәл қазір ашық қоғамдық талқылау жүргізілуде. Енді бірінші бөлімді айтып өттік, екінші бөлім жол көлік оқиғаларына байланысты, яғни жылдамдықты асыруға байланысты айыппұлдарды екі есе көбейтіп жатыр. Бұлай қарасақ, енді бұл жерде әділет министрлігінің өкілі Айгерім ханым өзінің пікірін айтты, негізгі министрліктің пікірін. Алимжан Мұрзаның пікірі бойынша тағы бір көрермендерге айтып өтек. Бұл жерде неліктен қоғамдық жұмыстарды осы санатқа қоспасқа деген. Ал енді автожүргізушілердің пікірін сұрайық. Онлайн байланыста бізде автожүргізушілер одағының төрағасы Жарқын Дәнібергенов мырза. Ассалаумағалейкум. Қайырлы кеш. Ассалаумағалейкум, кеш жарық. Біздің бағдарламаны көріп отырсыз ғой? Көріп отырмыз. Енді айтыңызшы, айыппұлды өсірген сайын жол бұзушылық, яғни жол апаттары азая ма? Ал енді біздің пікіріміз былай, ол жазалау арқылы ғана бір нәтижеге жетеміз деу қате пікір. Мемлекет қазынасына толықтыру әрине қажет, сосын ТТП-ны да азайту, ол бәрі түсінікті. Бірақ айлықтың ең төмен мөлшері 70 000, бәріміз қазір білеміз. Ал енді қазір қарасаңыздар, айыппұлдар 150 000, 200 000 теңгені құрап отыр. Бұл тым көп, қарапайым халыққа өте қиындау болады деп ойлаймыз біз. Сонымен қатар айыппұл салу мәселені толық шешпейді. Жаңғыз айыппұлмен салып, біз жұмысты бәрін дұрыстап алмаймыз. Жүргізушілердің даярлау тек автомектептерді және сапалы өту қажет. Біз бәріміз білеміз, қазір самоподготовка деген нәрсе бар. Адам баласы өзі самоподготовка өзі дайындалып, автосалонға барып, бір жеңіл жолдар іздеп, солай жүргізушілік куәлігін алады. Ондай бар әзір. Тоқтату керек. Жүргізушілік куәлігін беру қата тексерісінде біз сұраймыз. Сол дұрыс болады. Енді бұрын бәріміз, сіздер білесіздер ме жоқ па, біз енді бұрын Совет Союзынан келе жатырмыз ғой, Совет үкіметінен. Бұрын жүргізушілер 2 жылда бір рет техника минимум өтетін. Ол тәжірибені қайтарсақ, қолға алсақ, өмір бір жерде тұрмайды ғой, өзгерістер көп. Асправил дорожды дириженде көп өзгірістер, сол үшін сол техникум қайтарсақ деп ойлаймыз. Сосын полиция қызметкерлері қазір айыппұл салумен ғана шектелмей, профилактикалық жұмыстармен айналысу қажет. Сол дұрыс болушы еді. Бұрын ГАИ дейтіміз ғой, Совет үкіметінде. Мектептерге барып, оқушылармен үлкен профилактикалық жұмыс жасайтын. Сол нәрселер қайтарсақ деп ойлаймыз. Қазір жаңа Қазақстан дейміз, әділ Қазақстан дейміз. Сол жұмысты бәрін басынан бастау керек. Біз айыппұлды ғана соны көтермей, халыққа қазір өздеріңіз білесіздер, қазір қиыншылық, бәрі қымбаттап жатыр. Халықты да ойлау керек. Түсінікті. Бірақ енді көлік тізгінде отырған адам жауапкершілікті де сезіну керек қой. Жылдамдықтар мұна жерде мұнадан асырмау керек деген. Кейбіреулерін қарайсың, көлікке отырғалатта зырғи. Біз сол жүргізуші куәлігін дұрыс беріп жатқан жоқпыз ғой. Бұрынғы автомектептерде міндетті түрде оқыту керек. Сосын автосалонда дұрыс, сондай қатал, сондай контроль болмаса болмайды. Қазір самоподготовка деген нәрсе өте жақсы емес. Количество смертельных ДТП неге үлкейіп жатыр? Адам баласы оқымайды, оны ешкім оқытпайды. Теориясын біледі де барып машинаға отырады. Ол машина деген ол білесіздер, ол объект повышенной опасности. Сол үшін біз ойлаймыз, сол бұрынғыдай автомектептерде міндеттерді оқыту керек. Сол дұрыс болады. Содан бастасақ. Байланыста болыңыз, аға. Енді бұл ретте Жарқын мырзаның менің ойымша ұсынысы түсінікті, яғни айып. Бұл жерде жол көлік оқиғаларының санының өсуі, бұл жерде айыппұлға үйреніп кету емес, айыппұлдың санын өсіру емес, бұл жерде дайындықты күшейту керек, үдету керек, баяғы нормативтерді қайта енгізу керек. Осы ретте, Айгерім ханым, қараңызшы, енді сіздер заң шығарушы органдар сіздерге ішкі істер министрлігі өз ұсыныстарын айтады. Яғни ішкі істер министрлігі бұл ретте бұл мәселені толықтай зерттеді ме? Сонда айыппұл көтерілсе, сан азаят деген нақты шешімге келіп тұр ма бұл жерде байламыға? Әлде автомектептер туралы да өздерінің пікірлері бар ма олардың? Осы бапты қарастырған кезде, 592-ші бапты қарастырған кезде бұл жан-жақты қаралды. Ішкі істер министрлігімен, біздің әділет министрлігімен және де осы заң жобасын әзірлеу кезінде бізде жұмыстық топ құрылады. Ол жұмыстық топта 150 адамнан астам адам отыр. Барлығымыз осыны біз жұмыс тобының қарауына шығарамыз, ол жерде талқылаймыз, жаңа берген негіздемесін тексереміз, ол дұрыс па, дұрыс емес па деп. Я олардың айтуы бойынша ішкі істер министрлігінің. Егер де біз штрафты, жаңа айыппұлдарды ұлғайтсақ, немесе жаңағы жылдамдықтардың өлшемін өзгертсек, айыппұлдарды енгізе отырып, біз жол апаттарын азайтамыз деген байламға келіп отырып олар. Олардың негіздемелер бойынша солай. Олардың пікірі? Пікірі. Ал жаңағы сіздер айтып отқан дайындау, жаңа айтып отыр ғой? Дайындық. Міндетті оқуды енгізу қайтадан. Міндетті оқуды. Ол мәселе бұл заң жобасында көтерілмеген. Ал ұсыныстар енгізілсе, мысалы, автоодақ, автожүргізушілердің одағы. Жарқын Мұрза, сіздер ашық порталда енгіздіңіздер ме бұл ұсыныстарды? Қат жазып, министр Мұрзамен де сөйлескен осылай скайп арқылы, бірақ енді қазір бәрі қаралып жатыр дейді. Ол законға өзгерістер, соның бәрін кіргізу керек, соны ойлаймыз. Ол үлкен жұмыс, үлкен жұмыс. Оның бәрін қазір айта алмаймыз, бір тағы оған бір әдейлеп кездесіп отырып сөйлесейік, ол үлкен мәселе. Әрине, дұрыс айтасыз. Енді қазір талқылау жұмыстары жүргізіп жатыр ғой. Осы ретте, Алимжан Мұрза, қараңызшы, жаңа өзіңіз айтыңыз, қоғамдық жұмысқа неге тартпасқа? Бұл жерде менің ойымша, жеке менің пікірім, ішкі істер министрлігі жылдамдықты асырған кездегі өлім-жітімнің пропорциясын анықтау керек. Мысалы, жайдан-жай енді асығып жүріп, жылдамдықты асырып, кей жерлерде арғырай енді үйіне аман-есен жететін жүргізушілер бар. Ал енді керісінше жол апатына ұшырайтын жүргізушілер бар. Енді бұл жерде пропорцияны анықтау керек, мен ойымша. Және де осы пропорцияның арқасында қоғамдық жұмыс мәселесінде бір қарастыру керек секілді. Себебі, мысалы, әйелін ұрып соғу, тұрмыстық зорлық, зомбылық, кішігірім құқық бұзушылық бар. Бұл жерде адамға енді жарақат алып келеді. Қалай болса да. Ал бұл жерде денсаулыққа зиян келтіреді. Ал бұл жерде жылдамдық асырса, жол-көлік оқиғасы болмаса, керісінше ештеңе болмайды. Осы жерде керісінше қоғамдық жұмыс керек секілді болып көрінеді маған. Енді айлық көтере бергенде біз қазір бюджетті толтырып жатырмыз. Бірінші үшретті ішкі істер органдары қазір бюджетті толтырған ыңғайлы болып тұр. Ақшасы бар адам төлейді, төлей алмағанда альтернативі әділетсіздік болып тұр да, альтернатива жоқ қоғамдық жұмысқа тарту. Сосын оның жаңағы ойлайды, бәрін штрафтай берсек, қояды, құқықбұзушылық жойлады деп. Қылмыстықта да солай. Ана қылмыстық заңды 8 жылға, 10 жылға соттасақ, ол адам басқа адамдар жасамайды деп. Олай емес. Біріншіден құқықбұзушылықтың алдын алуымыз керек. Мысалға, осы заңды қабылданайын деп жатқан халық та білмейді. Алдындағы осы норманың бар екенін, мына жылдамдықтарға осынша 40 айлық есептік көрсеткіш, 10 айлық, 20 айлық есептік көрсеткіш бар екенін де білмейді. Оның суммасы қанша екенін білмейді. 18-ге толған... Жоқ, кешіріңіз, біздің заң жобасы шын мәнде өте қатты талқылауда жүріп жатыр. Әлеуметтік желілерде де, барлық жерде де. Халық көлік айдағы... Енді қараңыздаршы, мына сұраққа Айгерім ханым, сіз жауап беретін шығарсыз. Айлық есептік көрсеткіш, енді расыменде жыл сайын саны заң бойынша өседі, еселенеді. Айыппұлдың мөлшері өсіп жатыр. Енді айыппұлды екі еселейтін кезде, мысалы, зерттеу жұмыстарын жүргізген кезде жалақының да өсу көрсеткіші қаралама бұл жерде, қаралмай ма? Қаралады, әрине. Барлығы да қаралады. Бұл жаңағы 592-ші бапты өзі ішкі істер органдары негізінде ол жерге отырып келіп өздері түсіндіру керек болған негізінде. Барлық бұл жерде тек қана бір әділет министрлігі ғана қарастырған жоқ бұл заң жобасын. Оның барлық жұмыс тобы отыр, ішінде қаншама заңгерлер отыр. Оның бәрін зерттеді, тексерді, ол жариялауға өтті. Енді қазір талқылау жүріп жатыр, біз қарастырамыз. Әлі талай өзгерістер болады. Айыппұлдардың көлемі төмендетілуі мүмкін бе? халықтың жаңағыдай көбірек жазуына байланысты ұсыныстарына байланысты. 207 мың теңге деген ол екі адам жалақысы болуы мүмкін. Яғни ол қалтаға салмақ түсіретін сомалар. Сондықтан да қымбатты көрермендер, сіздер өз ұсыныстарыңызды міндетті түрде жазыңыздар, ұсыныңыздар. Ал енді бұл заң жобасы әлі де талқыланады және халыққа қажетті дүниелер көбірек қамтылады деген сеніммен. Бір нәрсе ұмытпау керек. Басы мен ойымша, Айгерім, құрметті қонақтар, келісесіздер, айыппұл өссін, азайсын, басы жолда абай болу керек. Себебі жүргізуші өзгенің өміріне жауапты адам. Тәуекелге бармау керек мұндайда жол үстінде. Қымбатты көрермен, бізде шағын үзіліс, сонан соң бағдарламамызды жалғастырамыз. Сіздер шығарып салайық. Иә. Сау болыңыздар, рахмет. Сәттілік. Сау болыңыз. Қымбатты көрермендер, енді Әділет министрлігі бұл заңды ашық талқылау үшін ресми порталға қойды, жариялады. Сондықтан өз пікірлеріңіз болса, міндетті түрде жазыңыздар. Енді біз естуші мемлекетпіз, сондықтан да әрқайсыңыздың пікірі міндетті түрде қаралады. Енді біз бағана аңдатпада айтқан болатынбыз. Мынау 2 күн бұрын Шымкентте тапа-тал түсте қаруланған азамат қару-жарақ сататын дүкенге тап беріп, сол жерде оқиға орнына келген полицейлермен және күзетшілермен атысып, 2 адамды жарақаттап тастаған болатын. Тіпті ол видеоны көпшілік көрді, әлеуметтік желіде тарап кетті. Ол жігітті ұстаған батыр Алимжан. Білесің ғой, иә? Полиция капитаны жедел уәкіл Арман есімді жігіт міне Арыбжанов көрсетіп жатыр. Осы видео енді кең таралды. Пікірлер өте көп болды, мен әдей қарап шықтым. Расымен де бұл жерде қылмыскер полиция көлігін алып қашпақшы болған. Негізі бұл жерде Арман Арыбжанов, егер видеода дұрыстап қарасақ, арғы бетінен байқатпай келіп көшеде жүрген адамдар бұл жерде жазатайым оққа ұшуы мүмкін еді. 2 адамды жаралады, бірі күзетші, полициямен атысты, көшеде міне емін еркін жүрді. Көп адамдар үйлеріне, ғимараттарға тығылып жатты, өйткені шошынып қалды, қорқынышты жағдай. Бұл жерде енді Арман Арыбжановтың айту бойынша қазір байланысқа қосамыз. Міндетті түрде оқиғаны мән-жайын мен ойымша Айгерім өзінің аузынан естіп берген дұрыс болар. Және Арманды әдетте мұндай оқиғалары назардан тыс қалып жатады. Бұл әлеуметтік желіге таралып кетті біріншіден, екіншіден басшылығы марапаттаған екен, сыйақы берген екен. Отбасы мүшелері Арманның бұл іс-әрекетін көріп қалай қабылдады екен, өзінен сұрайық, иә? Арман Мұрза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, қайырлы кеш отандастар. Сәлеметсіз бе? Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Бүгінгі күннің батыры деген сізде жаңадан бір марапат, бір атақ пайда болды. Халықтың берген атағы. Қалай қабылдадыңыз? Рахмет баршаңызға. Арман Мырза, оқиғаны өз аузыңызбен айтсаңыз, қалай болды? Оқиға біз қылмыс ашу мақсатында жекелеген бейне бақылауларды қарап отырдыңыз? Көріп жүргенбіз, көріп отырғанбыз, сосын қарудың даусын естіп, көшеге дер кезінде шығып, оқытушылар, студенттер көп болды сыртқа шыққан кезде, шетке қарай шығуын өтіндім. Содан кейін қылмыскердің ізінен түсіп, қылмыскерді ұстадым. Арман Мырза, енді бұл... Қанша минут кетті бұның барлығына? Жаңағы студенттерді барлығын былай тұрыңдар деп, жаңағы ізіне түсу үшін. Қанша минут кетті шамамен ұстау? Шамамен 10-15 минуттей уақыт кетті. Зерттеумен бірге, барлаумен бірге ғой енді. Арман Мырза, қараңызшы, енді видеода көрдік, сіз ақырындап көліктің артынан келіп, видеода көрсетіп тұрмыз дәл қазір мына жерде, келіп енді қылмыскерді ұстадыңыз. Бұл жерде бір жоспарыңыз болды ма? Негізі ойлап барған, әлде енді бір қалай айтсақ болды, ішкі түйсігіңізге сеніп бардыңыз ба? Себебі қолында енді қару болды үлкен дегендей. басты мақсат ол жерде адамдардың өмірін құтқару болғандықтан ештеңені ойланбастан сол ұстау мақсатында жүгіріп бардым. Кейін сәтті күттім, қолайлы сәтті. Автокөлікке мінген кезде жаңағы есікті ашып қасына барған кезде қылмысты маған қарай көрсетті. Сол кезде қаруын, жаңа шолақ мұртты қаруын, қоян қолтық ұрыс тәсілін қолданып қаруын алып қойдым, тартып алдым. Атылып кетеді деп қорқпадыңыз ба? Ол ешқандай қорқыныш болған жоқ ол жерде. Осы кезде Арман мырза, бір ойыңызға келіп кетер нәрселер болды ма? Мысалы, отбасыңызды ойладыңыз ба осы сәтте? Айтады ғой, бір сәт көз алдынан барлығы өте шықты деп. Ол жерде ештеңе ойлауға уақыт болған жоқ, тек қылмыскерді қолға түсіру бар ойым. Жақсы. Енді дегенмен де осындай батырдың отбасы қандай екен, біз білгіміз келеді. Жарыңыз, балаларыңыз бар ғой? Иә, 3 ұл, 1 қыз тәрбиелеп отырып, жарымыз екенбіз. Жарыңыз не деді? Жарым... Ай, неге бардың деді ма? Білестер ғой. Әйелдерді білеміз, иә. Қорқты. Бірақ дегенмен сізбен мақтанады. Міндетті түрде ұлдарыңызға қандай үлгі көрсеттіңіз? Бүкіл ел мақтанады. Бұл бірінші оқиға ма сіздің осылай қолында қару бар азаматпен жекпе-жек қалуыңыз? Иә, өмірімде бірінші рет болып жатқан оқиға. Және соңғы рет болсын деген тілегіміз бар, Арман мырза. 2-1-нің қолынан келе бермейді бұндай құтқару операциясын жалғыз өзі жүзеге асыру. Сондықтан да, Арман мырза, расымен де бүгінгі күннің батыры деген халықтың берген атағына әбден лайықсыз. Аман болыңыз, отбасыңыз аман болсын бастысы. Рахмет білген сіздерге. Рахмет, аман болыңыз. Мен істеген іс-әрекеттің барлығы полиция қызметкері, әрбір полиция қызметкерінің міндеті деп есептеймін. Нағыз батырдың сөзі. Иә, рахмет Арман мырза. Көп рахмет байланысқа шыққаныңыз үшін. Алғыс білдіреміз. Рахмет, сау болыңыздар. Рахмет. Мұндай батырлардың еңбегі елену керек. Енді басшылық тарапынан марапатталып жатыр екен, сыйақы алған екен. Сондықтан Арман мырзаның осындай батырлығын біз міне мақтанышпен айтып бөлісіп отырмыз көрерменіне. Тамаша, қуанышты жаңалық, расымен де мақтанамыз, міндетті түрде. Әрбір қазақстандық мақтану керек дәл осындай батырлармен. Енді Айгерім, бағдарламамызды жалғастырайық. Біздің жұлдызды қонағымыз бар дәстүр бойынша, қымбатты көрермендер, сіздердің сүйікті әншілеріңіз, актрисаларыңыз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері бүгін студиямызда Айгүл Иманбаева! Қош келдіңіз. Ұйықтамайсың? Жарым, бір сет таңертең жүресің, бір сет түнде жүресің. Мен сізге гүл беру үшін келдім бұл жерге. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Айгүл ханым, сіз неге ұйықтамайсыз? Шаршамайсыз. Бір демалмайсыз. Сендердің ұжымдарын ұйықтатпады деп белсендісіз. Жай, мынау шетелге кететіңізді біліп отырмыз. Енді барша көрермен ол ақпаратты естіді. Бірақ дегенмен де сол аралықта үлгеріп мен деген жеке ән кешіңізді өткізейін деп жатырсыз. Енді ол ән кешті өткізудің өзінің үлкен себептері бар. Біріншіден мен 8 жыл араға уақыт үзіліс салған екем, жеке концертім 2014-те берген екем. Содан бері 8 жыл арада өтті. Айтарым бар, берерім бар. Дүниелер жиналған екен қоржынымда. Тек ән жағынан емес, жалпы менің философиямда, менің жолымда. Соның барлығын тарту етуді жөн көрдім. Ол біріншіден есеп, өзіме берген есебім, халыққа берген есебім, және де оқуға кетуімден тығыз байланысты. Өйткені мен 1 жыл елде болмаймын. Сол себеп. 1 жыл деген не көзді шұңған шөте шығады? Есімде ме, егер былтыр мен айтқан бір жаңалығым бар, болсын болған кезде айтам деген осы оқуым еді, енді мені сүйіншілетіп, сол 1001 түн деп түнделетіп сіздерге келдім. Кішігірім, кетер аяқ деуге болады? Кетер аяқ. 14-ші наурыз көрісу күні, сол күні концертім, 15-ші наурыз, жалпы мен туған күнім өзі. Сіздерді де мына бүкіл халықтың көзінше эфирде шақырам туған күніме, және әңгешіме шақырам, және кетер аяққа шақырам. Бұлай айтқанда бұрық пен шықоянды бірағатым. Жақсы. Неге мен деп атадыңыз? Мен және көпнікте. Жоқ, алғаш концертім сен ғана болған, мына концертім мен енді Англияда оқып келгеннен кейін біз болайын деп тұр өзі де, құдай қаласа. Жалпы, мен деген сөздің ауқымына көп дүние кіреді. Ол мен дегеннің астында бір тәкаппарлыққа байланысты мен деген дүние жатқан жоқ. Көпнікте қойдым, өйткені дәл сол кеште көп дүниенің басы ашылады. Енді оның бірден бір үлкен жаңалығым, есеп беру шығармашылығым өз алдына болса, 40 жылдан кейінгі менің табысқан әкем келе жатыр балашағасы менен. Басты жаңалығым. Екінші жаңалығым тағда келе жатқан адамды ашып айтпай-ақ қояйық. Соның барлығын жалпы менің жеке өміріме, отбасылық өміріме, шығармашылығыма, менің жасап жатқан шығармашылықтағы жаңағы бүкіл жолыма тарам-тарам жатқан мектебі бар, театрың бар деген секілді. Соның барлығының тетігі ағытылатын күн сол концертте. Қызықтырып қойдыңыз әкем. Енді ол рас нәрсені айтып отыр. Маңызды адам. Екі маңызды адам келеді. Ол мен үшін кәдімгі толғандыратын, толқытатын бір дүние болып тұр. Ойды жинау керек, шығармашылықты жинау керек. Енді Айгүл ханым қараңызшы, 40 жылдан кейін қауышқан әкеңіз келеді. Енді білмеймін, эмоцияға толы кеш болатын секілді бір тым қатты қобалжып кетемін деп қорықпайсыз ба концерт үстінде? Дәл мен, дәл бір әнге, концерт жанды дауыста ғой, дәл бір әнге мен осыны күнде айтамын. Осы әнді қалай болар екен мен жанды дауыста айту, мен айта аламын ба бұл әнді деген сұрақ қатты мазалайды, бірақ ол ән қалай айтылса да, қандай эмоцияда айтылса да, ән болып айтылса да, көкірегің жасқа толып тұрып айтсаң да, ол оқылатын, тыңдалатын ән болмақшы. Енді құдай қуат берсін, айтпаймын десең. Және де бұл жерде бәрі айтылу керек, Айгүл. Айтылу, сен концертке келмей қаласың, Айгүл. Сол себепті барлық нәрсені айтпаймын. Сондай дүниелер бар, жалпы ойым шашырап қалды кәдімгі бүгінгі күн бір сондай неге қарбаласқа толы болды. Әкеңіз осы уақытқа дейін сіздің бірде-бір кешіңізге, сіз ән салған бір кештерге бармаған ба? Жоқ. Мен енді араласпаған адам не сұрайсыз? Жоқ, енді сағынып қызын, көргісі кеп, сырттай бір мүмкін сіз білмейтін шығарсыз. Мен енді қаламасам ол да бір әкеме сезілетін болу керек. Ондай ол кісіде де болса да ондай қадам ол кісі жасаған жоқ, мен жасаған жоқпын. Ән айтпай ма ол кісі? Жоқ. Мен бірінші концертімді сен ғана дегенде де жұрттар айтқан немене, ол сен ғана деген не сөз, сондай да атау болам екен деген секілді. Ал мен ол концертті анам арнаған болатым. Анашым сен ғана деп. Енді мына концерт мен деген ол кемелденген, кәдімгі материалдық өмірден руханият әлеміне бет алған, толған, философиясы бөлек, Айгүлдің әлемі болмақшы. Менің концертім ерекшелігі тағыда қалып. Менде концерттің арасында әншілер ән айтпайды, қонақ жоқ менде. Бұрынғы концертімде солай болған. Бұрынғы концертімде менде Сүндет Байғожинмен бір дуэт болған, болды қалған бірде-бір әнші болған жоқ. Бүкіл әріптестерім менде қонақ болған. Бұл концертімде солай. Роза Қуаныш қызменен бір дуэт, Бағы Мұхидиновамен бір дуэт, және де құпия тағы бір дуэт бар, шалқасынан түсіретін дуэт болады, оның әзірге ол адам атын айтпай ақ қояйын. Және де жастар театрындағы Мирғат актерменен бір дуэт, 4 дуэт, оның 3-еуін айттым, 1-еуін қалдыра тұрайын. Өйткені оның бәрін ашсам тіпті мүмкін адам көбейіп мүмкін шығар, енді бірақ сол күнге қалсын. Осы жерді міндетті түрде әлеуметтік жерге қиып саламыз. Құрметті көрермендер, өз пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Кім болады деп ойлайсыздар? 4-ші дуэт кім? Ұялмайма 45-тен 46-ға келгенде деген жаным сол примерно жүр ғой мына жерде мен билеп десең. Енді Айгүл ханым, шәкірттеріңіз бола ма? Болады міндетті түрде. Айтпақшы, тағы бір әдемі номер ол өзімнің шәкірттермен, ай театрының әріптестеріммен болады. Енді шәкірттерім ғой. Қазірге таңға қарасам 500-ге жоқ шәкіртлесіпті соңынан. Енді өнердің жолы даңғыл еш уақытта болған емес, бұралаң жол дегенмен де соның ішінен әйтеуір өз даңғыл жолымызды салайықшы деген ниетпенен тіршілік етіп жүрген кезде 500 шәкірт бас аяқ жиналыпты. Сол себепті не деуші еді жаңағыдай, өзіңе ерік беруге де, шалыс басуға да кей жерде бір құқығың жоқ сияқты болып тұратын сәттер бар, бірақ дегенмен концерттен мен сол қадам жасаймын, мәкесінің деп. Жақсы. Енді қазір кеш көп, Айгүл ханым. Сіздің кешіңізде адам толық бола ма? Аншылақ бола ма? Алла білет, мен көрерменнің талғамына қарсы келе алмаймын ғой, кім қалай алатын. Жалпы барлығы тикетонда, кассер сайттарында тұр. Енді өтіп жатқан билет бар сияқты, мен шынымды айтсам, сол администрациялық жағын басқа қызға тапсырған, өзім шығармашылығым менен кәдімгі миым ашып жатқан жайы бар қазір. Оның арасында Англияға кететін болғаннан кейін шәкірттерімді реттеп кетейін, бір арнаға салып кетейін, мектеп болсын, университеттегі театрдағы жұмыс болсын. Кімге қалдырып жатырсыз? Бағлан ағай бар бізде. Жаңа қойылымдар жүріп жатыр. Академия олдар Айт Мұрзаевны өз басшылық етіп отыр. Шәкірттерім университеттегі шәкірттер. Бар. Маған ана болашақ. Не болады екен бір жылдан кейін деп? Бар. Уайым, мына жақтағы жұмыстың сапасы мен үшін уайым. Ал енді өткенде болашаққа келісімшартқа отыруға барсам, қыздар айтады, наверное, вы в предвкушении, сондай бір кетердің алдында көңілге мен айтам, ойбай, ай, оны ойлау уақытым болмай жатыр. Мен кеткенше осы жұмыстарды реттеп кетсем деген. Жоқ, ол арасында келмеймін деген сөз емес, келіп тұратын шығармын деп ниеттенем, бірақ бәрібір өзің көзіңмен көргендей, ана сенің кіріп келгендегі мысыңның рөлі ойнағандай қаншалықты болады, онлайн тұрғыда деген ой ғой. Енді болашақ бағдарламасы, сіз түскен кезде, ресми түрде, жариялаған кезде, енді әлеуметтік желіде білесіз, түрлі пікірлер болды. Енді әртістердің оқуға алды ма? Зачем этим певичкам дать государственный грант дегенді мен оқып қалдым. Оққанда да Айгүл Елшібаева Инстаграм парақшасына салғанда көрдім. Мен Фейсбукта оны оқымаппын. Сөйтсем бір апам бар екен, жаңа блогер, сұмдық атышулы. Мен ол кісіні танымайды екенмін. Ол кісі де менің әлемімді танымаған болу керек. Біраз нәрсені түйдектетіп айтқан екен, оны кейін естідім мен. Ал неліктен Айгүл Ешбаева жариялады оны? Айгүл мені жақтап жариялап, соның көзіне мен Айгүлге жазып жедім, басымды қатырма, ит үрет керуен көшет дейді. Менің дәулеткерей кәбіл досым айтпақшы, ол топастармен алсасын ба деп маған. Сол себепті біріншіден сол блогер өзі мәңгірттеу дейді, өзінің ұлтынан тілінен алыстау. Енді мен оны тағы бір эфирде де айтқан, мен батылға шақыратын едім. Шет тілінен батылға шықсын мен. Әдебиеттен шықсын, мәдениеттен шықсын. Мен білмеймін оқысын, танысам айтар едім құдай ақы. Бұл жерде енді сын негізі дайындығы туралы, емтихан туралы, бал туралы. Енді қараңыз, енді мен мысалға соны хабар арнасындағы бір бағдарламаға берген сұхбатымды жете түсінбеді ма ол тілді білмегендіктен. Әлде әйтеуір ала алып соны ол дұрыс түсінбеген ба деп ойлаймын. Жазғырудан да аулақпын, бірақ ол мен докторантураға түсті деп ойлаған. Ал мен былай айттым эфирде отырып. Мен осы 2022-де былтырғы жылы докторантураға Қазақстанда тапсырғым келді, бірақ IELTS-ты алатын менің ағылшын тілім деңгейі 3-ші деңгей ғана, 4-шіге енді өтем, интермедиадан мен. Сол себепті IELTS-ты алғанға деңгейім ағылшын тіл жетпегендіктен мен докторантураға тапсыруды тоқтата тұрдым. Сөйтіп мен болашақ бағдарламасымен тағылымдамаға бір жылға кетіп бара жатырмыз, стажировкаға. Ол жерде IELTS тапсырмайсыз біріншіден. Екіншіден, ол жерде онлайн жаңағы эксперттер отырады, 5 адам. Бір адам ағылшынша қойды, 3 адам орысша, бір адам қазақша маған сұрақ қойды. Қай тілде сұрақ қойылды, мен сол тілде жауабын бердім. Көбінде психологиялық тесттер болды. Енді елге қайтып оралу мақсат маңызды ғой, мысалға мемлекет үшін, болашақ үшін. Және қазақ тілінен тест тапсырдым мен. Болды, ол жерде IELTS тапсырған жоқ, маған сертификатын көрсетпейтін. Және де мен докторантураға кетіп бара жатқан жоқ, мен тәжірибе алмасуға кетіп бара жатырмын. Және де менің бара жатқан мамандығым менеджмент. Дәл арт менеджмент мамандығы. Қазір жасап жүрген дүниеңіз ғой. Өзім жасап жүрген дүниемді мен жетілдіргім келді. Және де мен оған бір мемлекеттің басшылығына ойбай бір кресло үшін барып дамып келейін деген ондай құлқыным да жоқ шынын айтқанда. жалпы ол менің бағыма, бақытыма, жолыма бұйырып жатса, мен ондай нәрсеге қарсы емеспін. Неге істің адамы бармасқа деген дүние тұрады. Мен өзіме адалмын. Ал оқ келгенде міндетті түрде өкімет өзі жаңағы стажировканы өту мәселесіне қайда жібереді, қайда орналасам, мен қызмет етуге дайынмын. Ал бірақ менің баруыма себеп мұрындық болған осы менеджментті 12 жылдан бері жасап жүрген дүниемді кәдімгі тереңнен оқып, біліп, бүгішігіне дейін сіңіру болды та. Англиядағы кетіп бара жатқан Гивгетго мен оқу орнымда сол тікелей менеджментті, өнердің менеджментін, яғни соны жүргізудің мәселесін оқытатын оқу орны. Ол бізге таптырмайтын керек дүние. Неге бармасқа, неге оқымасқа. Ал енді басқа әртістер неге бармайды, жастарға неге орын бермейді деген бір комплекске тола бір термин бар осы. Как будто бір жастардың қолын қағып, жолын кесіп жатқандай. Неге тапсырмайды, неге әркімнің бар таласы. Барыңыз, тапсырыңыз, дайындалыңыз, өтіңіз. Мен мысалға ағылшын тілінен оқып жүргелі қанша уақыт болды? Қанша уақыт болды? Мен қателеспесем, егіз лебі жобасында Айгүл ханым дайындықтардың арасында ұстазына барып келіп үлгеретін, сол кезде келіп ағылшынша сөйлеп бізге қызық болған. Сол шамамен 3-4 жыл бұрын ғой, сол 3-4 жыл бұрын. Өйткені мен алдыма нақты мақсат қойдым. Мысалы, ми деген ол фокусқа жұмыс жасайды. Қазір сіз көшеде бір 470 лексус алуым керек еді деп айтып көшеге шығыңыз, лексустан басқа машина көрмейсіз. Фокус. Менде дәл осы оқуға тапсыру менің фокусымда, мақсатымда болғандықтан мен тілді мақсатты түрде оқыдым. Және мен сол мақсатыма Аллаға шүкір міне жеттім. Шәкіртақы төлене ме деп? Тағылымдама ғой бұл жер. Тағылымдама. Шәкіртақы төленеді. Иә, шәкіртақы төленеді. Тағылымдамаға барам. Және тағылымдамаға қаншама адамдар кетіп бара жатыр мысалы. Енді өнер саласынан аз секілді медицинаға, ұстаздарға өте көп беріледі, өнерге аздау берілген, бірақ соның өзінде мысалға Димаш бастаған қаншама жандар кетіп барады. Біздің корпорацияның өзінде 3 әріптесіміз бар жатыр. Енді журналистика саласынан мен естуімше Америкада тіпті талап жоғары деп естідім мен өзім. Өте қиын оқу және де талап жоғары деп. Дәл менің кетіп бара жатқан жағымда да талап жоғары екен. Жалпы шетелде талап жоғары ғой. Айгүл ханым, мен концертке тағы бір оралайық. Себебі қарашы, маған расымен де бір атауы қызық, мен және көп нүкте. Осы ретте бір 3-4 сөйлеммен сипаттап беріңізші. Айгүл Иманбаеваның атын. Мен кіммін? Мен сипаттап бергеннен кейін бір мен жарнамаға уақыт бересіңдер ма? Десең. Концерттің жарнамаларға десең. Сонымен мен осы сұрақты режиссерға да, сценаристке де қойдым. Мен концертте мен кіммін, қайда барам, ең соңғы баратын аялдамам қандай, осы сұраққа мен жауап бергім келеді дедім концертте. Яғни сюжеті, оның жаңағы жолы, барлығы осы концертте ашылу керек деген ниетпен және ішімді отырып алып тұрып ақтардым. Бір жыладым, бір күрсіндім, бір мұңайдым, бір күлдім, бір шаттандым. Сондай көңіл күйді кештім. Мен кіммін деген сұраққа дәл қазір эфирде отырып екі сөзбен айтып жауап беру мүмкін емес секілді. Деген ме? Мүмкін емес секілді. Мен кіммін дегенде әдетте қандай образ сіздің? Абай атамның сөзінше толыққанды адаммын деп айтатын деңгейге келіп қап. Тамаша. Енді Айгүл Иманбаеваны біз әнші ретінде білеміз, актриса ретінде білеміз және ұстаз ретінде білеміз. Дәл қазір сіздің ерекше актерлық қырыңызды ашқымыз келіп тұр тағы да. Паш еткіміз келіп тұр. Анау, не ойлап қойдың? Шашыңыз тақырбас болып, отырған «Ажырасам» фильмінде жақында. Сол суретті біз қолданып. Енді қараңыз, мынадай ойын өте бір қиын емес, сізге қиын болмайды. Жарнама дедіңіз ғой, концертті жарнамалайсыз дәл қазір, әртүрлі образда. Келістік пе? Сонымен? Мен камерам. Бірінші образ кетті. Хип-хоп әнші, ал. Йоу-йоу, қадірменді менің көрермендерім. Кеттік, маэстро. Битбокс бет. Қадірменді менің көрермендерім 14 мартта, 14 наурызда Алматы қаласы Республика Сарайында сағат кешкі 19:00-де менің жеке концертімді сіздерді күтемін. О, е! MC Айгүл Иманбаева. MC. Ұлықпан жол. Мына образ енді ұлықпан жолдасы. Ал. Темек бар ма? Біз насихаттамаймыз ғой. Құрметті менің көрермендерім, 14 наурыз кешкі сағат 14:00-де Менің жеке концертім Алматы қаласы, Республика Сарай. Ау! Мына музыка реп болып кетті. Алтынайды айтып. Айгүл ханым, намын істеп қызы. Келесі. Такси жүргізушісі. Ал! Бүкіл елдегі жаңалықтан хабары бар. Не ғой? Пип-пип деп қоясын. Қалымжан бұлай тұр. Жылдамдықты асырмаңыз қазір. Айыппол екеселік кетті, жылдамдықты асырмаңыз. Бағана ғана болмай. Не ғой? Білем, қазір ауылда да жағдай онша жақсы емес. Күн көрісте оңай емес. Күн-түн бала-шағаның қамы дегенмен де концертке бару керек, рухани баю керек, шалу керек. Келіңіздер, айтары бар Иманбаеваның. 14 наурызда кеші сағат 19:00-де Республика Сарайында менің мен атты ән кешім өтеді. Келу керек. Әй, бұлай тұр жолдан. Басып кетем. Примерно осылай. Сендірмей келесі. Келесі. Айгүл Иманбаева, орнынан тұр. Жаз апамның ауылына барып едім қыдырып. Сөйтсем, Алматыда Иманбаеваның концерт болып атыр ғой, әже, барайыншы. Концерт 14 наурызда өтеді екен, Республика Сарайында. Мен деген барайыншы, өтініш сізге. Әже, барайыншы концертке, сабағымды 5 оқыдым ғой, тажыбы бажымын тапсырдым ғой. Концертке барайыншы, 14 наурызда Иманбаеваның концерті. Ол күнде кім жұмыс істейді ана жерде бар ол? Сұлтасу керек қой. Жоқ деп, жоқ енді әжесі жібереді ғой, және тақысан ақшасын береді. Барам. Ең сабағына үлгілі оқышы болса тажы дамадан өтіп келген. Мәселе бұлай ғой, жалпы қазіргі қоғамда руханияттың дамуына сіз болып, біз болып үлес қосу керекпіз. Айтары бар, берері бар кештерді көру керек. Ол да сізге рухани азық болады. Жалпы мына өнер адамына өнерлі болу өте аз. Өнерге келген адамның әрқайсысында арқа бар, бірақ өре әртүрлі. Сол себепті өрелі әртістің көп болғанына не жетсін. Иманбаеваға да сол өрені тілейм, айнанай. Концерттің құтты болсын. 14 наурыз 19:00-де Республика Сарайында мен атты Иманбаеваның концертіне өз басым барам. Жақсы. Бұдан артық не жарнама керек, бұдан артық. Айгүл ханым. Бірнеше образда көрдік. Жарнамаға маған мүмкіндік ешкім бермей тұрған. Мамыртын берді не ұлттық арнада. Енді шынымен де әртүрлі образда көріп отырмыз. Өзіңізге қай образ жақын жалпы? Қандай Айгүл жақын? Мені негізі кейбір осы өзім әріптестерім арасында естіп қалам, осы Айгүл өтірік істейді, бір 200-ді сияқты, бір ойнап жүретін сияқты деген ұғым бар. Мен айтам да, осы жақында ғана менде жақсы адамдар бағдарламасында жақсы адам деген сіздіңше кім деген сұрақ қойды. Мен айтам, менің көзімменен қараған адам ол жақсы адам. Мен Алимжаннан жақсы адамды көргім келем, ол жақсы адам. Айгерімнен жақсы адамды көргім келем, Айгерім жақсы адам. Барлық осы Қазақстан Ұлттық Арнасының 1001 ТÜН бағдарламасының камераның артында, пультта мына отырған операторлардың бәрінің әрқайсысына мен жақсы адамды көргім келем. И жаным сол, досым отыр ғой, мен оператор. Барлығы жақсы адам. Сол себепті сіз қалай көргіңіз келеді, қандай көзбен көргіңіз келеді, соны көресіз. Яғни, менен 200-ні көргісі келетін адам солай көреді, жаман адам көргісі келетін, ойнайтын адам солай көргісі келеді. Бірақ мен барым осы енді, білмеймін. Біз енді сізден бақытты адамды көргіміз келеді. Сіз бақыттысыз ба деген мен сауал қоям, бірақ ол сауалға сіз мен бақыттымын деген әнмен жауап қайтыңызшы. Мен сіздерге айтайын ба, осы әннің мен келгенше қорқып келдім, өйткені жаңадан ғана дайындап жүрген әнім, сиясы кеппеген, жазып тіл көрген жоқпын. Байдалы Рыспанбетовтің әні, әдемі, мен бақыттымын деген әні. Енді концертінде, менің бұрын концерттерімде мұңға тола, бір ойға тола, бір кішкене күңірентіп жіберетін әндер көп еді. Осы концертте қарасам, менде дәл мен бақыттымын дейтін әндерім көп екен. Әрбір адам бақытты болмалайды. Мен туған күнімде күтем, және тойымда күтем. Бұйырса, әрине. Той, той, жақсы. Рахмет. Күшті жаңалық. Айгүл Иманбаева, қымбатты көрермендер. Сахнада Айгүлдің жаңа әні орындалады. Мен бақыттымын, ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз.